И қазір мына сарыға баратын боламыз да. И так, мынаны тас жетіп жетін боламыз, сливаем. Так, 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 опа, бір комбо кетті. И кроваттан сындыратын боламыз. Так, анау енді появиться етті. Так, и минус кровать, и мыналарды комбо ататын боламыз. Оп, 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 опа, екінші минус. Так, так, мынаны и қашпа, қақа барасың? Е, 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 бері кел, ешак бас, бері кел, ей, қақа, бері кел, ешак. Так, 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 чуть қалды, кружоктай. Так, бір, екі, и комбо кетті. Алып, опа, е, бәрін айтып тастадым емес. Е, қараңдар, сан алып. Йоу, барлықтарыңа сәлем, достар! Мен Energy, менің қасымда кімдер? Мен Бенди. Және де кім? Йоу, бәріңе хай, достар! Сенімен бірге мен, Мако. Және де бүгінгі видеода, достар, біз Energy екеуміз бәрін тәштететін боламыз. Смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. Короче, Energyға рахмет. Energy біздің канал описанияда болады деп ойдамын. Короче, достар, көп созбай видеоға қарай кеттік, достар, го! Ал ендеше өзіміздің видеомызға қарай кеттік. Смело лайктарыңызды басып отырыңдар. Ал ендеше видеоға кеттік, го те! Go! И біздің өзіміздің Слаймс деген картаға келіп жеттік, мінекей, достар. Короче, смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. Бұл қайталанбайтын совместка, иә, достар. Бұл екеуі де мықты ппшерлер, иә. Короче, екеуін мақтап қояйын. Короче, достар, бұл, короче, озвучка, иә. Бағанағынан бері екеуінің дауыстарын алған болатын, и қазір озвучка кетіп жатыр енді, иә, достар. Енді біз не, Дискорд арқылы сөйлесіп, ойнаған болатынбыз. Және де 4x4 картада бұл жерде мен түсірдім. Білмеймін, Мако түсірді ма, түсірмеді ма, білмеймін. Әйтеуір Мако, короче, төрт катка ма, үш катка ма түсірді. Оны өзінің каналынан көре алатын боласыздар. Маконың және Бендидің каналы описанияда болады, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер и күтіңіздер. Короче, неде, менің подписчигім ба, мені маған жазып отыр. Короче, чатта скрыть етіп қойдым, не жазса көрмейсіздер, мен де көрмеймін. Ал о за редко Бенди, яғни өте керемет қылып сындырды. Және де Мако раш етіп жатыр. Короче, бұл каткада, бля, қазір көресіздер, өте қызық болады. И, короче, бізде осындай совместка 4x4 режимінде келесі бөлім шықсын десеңіздер, осы видеоға смело лайктарыңызды басыңыздар демей қояйын, білмеймін, лайктарыңызды басыңыздар. Әйтеуір өте керемет ойын болды. Бұдан да қызықты ойын болған тұғын, оны Маконың каналынан көресіздер, қайта қайта айтудың қажеті жоқ, иә. Короче, біз канал, клан аштық, ма Бэннер, ма Бэннер деген канал ашқан болатынбыз. И мен жерде тупо мына қызыл өзіміздің команда екенімізді білмей қалдым, қата төлеп қойдым, иә. Короче, достар, енді ма Бэннер деген клан ашқан болатынбыз. Соған кіргілеріңіз келсе, короче, ол жақтың админдері мен, Мако, Бенди, иә, сол Бенди үшеуміз болатынбыз. Негізгі глава сол Мако. Мако ашқан болатын сол кланды. Соған кіргілеріңіз келсе, бен, короче, ВК группаны сап қоятын боламыз. Соған Бендиға өздеріңіз, короче, анкета толтырасыздар, Бенди тексереді. Короче, бізге негізі ПКшілер көп керек, ПКшілер арқылы бәрін айырамыз деген ойдамын. И біз мыналарды рак өтетін боламыз. Так, бір минус, второй минус деп орысша сөйлеп кеткен ба. Короче, и үшінші минус бола ма, болмады, білмеймін. Короче, мына сындыратын боламыз. Так, так, келмейді. Ей, блять, жоқ, жоқ, блять, бля, комбо алып кеттім, сволочь. И тупо комбосына, комболарына алынып кеттім, иә. Бірақ аналарды от души комбо алдым деген ойдамын. И, короче, бұл негізі, короче, үлкен кружок, короче, қатпады. Ал ана лаунчермен ойнаған кезде жаман қатқан болатын. Аналармен ойнағанда ілесе алмай қалдым бірге. Сондықтан осы өзіміздің родной үлкен кружокпен ойнадым. Короче, достар, енді осы үшін смело лайктарыңызды басып қойсаңыздар, өте керемет болар еді. Және де менің активім құрыды. Енді скоро тағы бір видео күтіңіздер. Короче, мен Педроға өте керемет паркур жасайтын боламын. Сол кезде соңының алдыңғы видео шығатын шығар, білмеймін. Тағы да зазетка видео, кровать сындырды, өте красавчик қой бұл, красава ғой. Короче, достар, енді Маконың видеосын күтіңіздер. Макода өте керемет видео шығатын болады, егер шығарса. Ол каткалар өте керемет изи гг катка болатын, болған тұғын, иә. И ал ендеше өзіміздің ары қарай каткамызды жалғастыратын боламыз. Кеттік. Так, енді не істейміз? Үстімізге броня аламыз и блок алатын боламыз. Так, блок аламыз өте керемет қылып, и атакаға қарай кеттік өте. Так, енді сары қалды. Сарыға барып, өлтіретін боламыз, раш етіп, кроватын сындыратын боламыз. И сол кезде қараңыздар. Короче, достар, енді осы үшін смело лайктарыңызды басып қойыңыздар. Осы бір катка түсірген болатынмын, өйткені менің памятім аз болғандықтан. И тупо осы жерде мені Мако қарғайды: «Құла, құла, құла, қаранда, қаранда, нубас құлайды», — деген болатын. Білмеймін, оны түсірді ма, түсірмеді ма, мені әйтеуір жаман қарғады. Мако, если че, көріп жатсаң, плюсын қойып кет. Бенди, сен де куәсің, плюсын қойып кет, дәлел болсын. Мако өзі құлап кетті тупо. И біз мынаны өте керемет қылып комбо алатынбыз. Опа, и дәл осы жерде менің экраным қатып қалады, экраным қатып қалды. Енді қолым басыма кетсе, ана ешак Бенди, блядь, малсың ғой, Бенди, блядь. Ал тормоз мен алып, комбо алып қалдым. Тормоз, а тірі екенсің, ә, болып қалды. И ГГ. Ал ендеше концовка кеттік, готе. Ал ендеше сендермен болған Energy және мен қасымда Мако және де Бенди. Осылардың каналдары описанияда болады. Және де келесі видео жолыққанша, давайте, пока пока, чао, пока, смело лайк, давайте. Rediscover.